Ересімі ел есінде. Осыдан тура бір жыл бұрын еліміз талантты мәнерлеп сырғанаушы Денис Теннен қапыда айырылып қалды. Небәрі 25 жасында ғұмыры қыршынынан қиылған спортшыны еске алуға қала жұрты сол ажал құшқан қаралы жерге жиналды. Басейтова мен Құрманғазы көшелерінің қиылысындағы ескерткішіне көпшілік гүл шоқтарын қойды. Денисті еске алу рәсіміне туыстары мен достары, танымал спортшылар және өнер қайраткерлері келген. Бір жыл бір туар ұлды жоқтаған жүректердегі жараны әлі жаза алмағандай. Болмысы бөлек, спортта дара, өмірде қарапайымдылығымен тәнті еткен Денис Тенді бір жыл бұрын қаскөйлер пышақтап кеткен еді. Саннан жарақат алып, көп қан жоғалтқандықтан ауруханада ақхалаттылар ажалға араша түсе алмады. Көлік айнасын ұрлаймын деп, қазақты айнасынан айырғандар жаза арқылады, бірақ Денистің орны әлі үңірейіп бос тұр. Денистен тек қана Қазақстан емес, бүкіл әлем танитын белгілі спортшы, нағыз сол 100 жылда туатын сондай бір тұлға, аз ғұмыр кешсе де үлкен іс атқарды бұл дүниеде. Қазір енді ескерткіш қойып жатыр. Денис Теннің атынан енді бірталай іс-шаралар орындалады деп ойлаймын. Бірақ өз атын алтын әріппен жазып кетті бұл кісі. Біз үшін деген мәңгілік сақтаймыз оны.